истихара намазын оқып жауабында қыз шығып тұрса, бірақ анасы по-любому немен қайтпай тұрса, сөзінен райынан қайтпай тұрса, анасының келіспеуі менің ойымша истихараның жауабы. қалай сонда? Мысалы, анасы қыздың келуіне қарсы болып тұр. Иә, сол сіздің истихараңыздың жауабы деп түсінемін да мен. Енді истихарадан қыз шығып тұрса, күтісіңізде ме? түсте емес, жалпы түспен берілмейді ғой негізі. Иә. Основной жаңағы қайырлы болса жақындат деген нәрсемен келеді ғой. Қыз жақындап тұр, анаңыз алыстап тұр ғой деген ғой енді. Анаңыз соның себебі, соның жауабы ма деп түсінемін да. Менің алдымда бір қыз бала келген. Сол қыз бала енді күйеуімен біраз проблемалар болып жатыр деген сияқты, арада бірнеше бала бар. Сонымен енді ренжіп тұр да, өзінің таңдауына басқа сосын бір айтады да, мен енді истихара оқыдым ғой дейді да. Жігіт айтады ма? Қыз айтады. Сол қалайша мен енді тұрмысқа шығып кеттім дейді, сәтсіз болды менің таңдауым. Яғни өзі алдында айтқан әке-шеше мен қарсы болды деп. Әке-шешенің қарсылығына қарамай шығып кеткен ғой ана жігітке. Мен айтамын, сол әке-шешеңіздің сізге қарсы болу истихараңыздың жауабы еді ғой деймін да. Жеткізе алдым бойда. Өйткені сіз истихарада үш нәрсе сұрайсыз ғой. Егер осы таңдауым немесе осы адам қайырлы болса жақындат, дінім үшін, өмірім үшін, ақыретім үшін қайырлы болса, оны маған нәсіп ет. Екінші, оны маған жеңілдет. Үшінші, одан кейін оны маған берекелі қыл. Осы жерде ключевой нәрсе менің ойым. Ол жеңілдет деген нәрсе. Нанға май жаққандай болу керек қой негізі. Арада қиындықтар шығып жатыр ма? Ол сізге соның белгісі. Енді қалай белгі беру? Жіберейді келу керек па деймін. Қалай белгі? Алла Тағала қалай көрсетті сізге? Белгі көрсетіп тұр ғой сізге. Бір жігіт үйленетін кезде осындай бір истихара оқыған жаңағындай. Сөйтіп басқа қалада ана қыз. Сөйтіп уақытында шығып уақытында келдім дейді. Әуежайға ұшақ ұшып кеткен ғой. Бір белгісі менің түсінігімде. Сөйтіп енді шешінген судан тайын бастап келесі рейске билет алғанда ол қымбат болады ғой енді. Ақшасына енді ұшып кеткен ғой. Барып түссе ана қалаға қыз айтып дейді, анам ковид болып қалды деп. Екінші белгі ме? Сосын екен не істеймін? Ол сөйлеседі, не болса мен маскамен келем деген ғой енді. Сонымен маска бәрі жайында қалған, барған кезде сөйлескен, кездескен, тағы да бір нәрселер болғанан жерде бір көріністер, ыңғайсыз көріністер, бір белгілерді Алла Тағала көрсеткен көзіне жігіттің. Бірақ оның бәрі көз соқыр ол жігіттің. Неге өйткені ол ғашық. Сөйтіп келетті 2 апта мен құладым дейді, ауырып қалдым дейді ковидпен. Жұқтырып келгенде енді ана жақтан қай жерден жұқтырған белгісіз. Сол сияқты белгілер соған бәріне қарамастан үйленеді. Үйлене салысымен проблемалар басталады. Быт, шыт, ұрыс, керіс, мін жақта. Сонымен ажырасып кетеді ғой екеуі.